Қазақ бесік ұлттық тауарлар дүкені. Біз сіздерге балаларға арналған трансформер жиналмалы бесіктің кең ассортиментін ұсынамыз. Жоғары сапа мен беріктікке кепілдік бере отырып, әр бесік барлық заманауи технологияларды пайдалана отырып орындалған. Әр бесік халқымыздың ғасырлар бойы келе жатқан дәстүрлер бейнесі. Біз бүкіл Қазақстан бойынша есікке дейін тегін жеткізу режимінде жұмыс жасаймыз. Каспи банк арқылы кредит беру және бөліп төлеу бағдарламалары әрекет етеді. Әр бесікке 8-ге дейін сыйлықтар қоса беріледі. Сонымен бірге бұзылған жағдайда бөлшектерін ауыстыра отырып, сапасына кепілдік береміз. Мыңнан аса риза болған клиенттер. Талғамына қарай жеке дизайн және кестелеу, сапалы түрік маталары. Бұл біздің тауарлар артықшылықтарының шамалы ғана бөлігі. Қазақ бесік. Отбасы қалауы.